Сен желінің ісуі. Сүттегі соматикалық жасушалардың көбеюіне әкелетінін білдің бе? Бұл емдеуге кететін шығынмен қоса жануардың өнімділігінің азаюына әкеліп соғады. Сиырды күн сайын тексер, тәбеттің жоғалуы. Жоғарғы температура. Желінің ісінуі. Сауған кезде ауырсынуы. Сүттің алғашқы сарынында. Іртіктер. Сары және қанды қоспалардың болуы. Маститтің белгілері болып табылады. Осы кезден бастап, сүт өзінің құндылығын жоғалтады. Сүттің қышқылдығы жоғарылап, май, казеин және лактоза көлемі азаяды. Сүт термотұрақтылығын жоғалтып, мәйек ферментмен нашар ұйытылады. Қышқыл сүт бактерияларының дамуы тежеледі. Сонымен қатар, маститті емдеуге шығындардан құтылу мүмкін емес. Мынаны ескер. Емдеуге шығындар көбейе түседі, ал табыс азаяды. Оған қоса, жануар ағзасынан антибиотиктер толығымен шыққанға дейін, сүтті сату мүмкін емес. Тіпті жануарды жарамсыз ету қаупі бар. Маститтің алдын алу керек. Бірнеше ережені есте сақта. Сиырларға қолайлы жағдай жаса. Сиыр тұратын жерде гигиена сақта. Антисанитарлық ортада бактериялар өсіп, нәтижесінде сиырларда инфекциялар таралуына әкеп соқтырады. Әрдайым қораны тазалап, дезинфекция жасап отыр. Сиырларды таза және құрғақ төсенішпен қамтамасыз ет. Секцияларды жануарлармен асыра толтырма. Және қорғаныс торлардың үшкір ұштары мен жылтыр еден сиырдың оның желінінің зақымдануына әкелуі мүмкін екендігін есте сақта. Әрдайым сиырларды қадағала. Жараларды тексеріп, уақытылы емде. Әр күн сайын желінің ісінуін, қызаруын тексеріп отыр. Сырқаттанған сиырларды бөлек ұста. Сиырлардың жемді тәбеттеніп жеуін қадағала. Сиырларға толыққанды азықпен қамтамасыз ет. Өйткені біркелкі емес тағамдануы өнімділігінің және резистенттіліктің төменденуіне әкеледі. Жемде энергияның, ақуыз, дәрумендердің, микро және макро элементтердің аз немесе тым көп болуы, кетоз, ацидоз және басқа да ауытқулардың пайда болуына әкеліп соқтыруы мүмкін. Сиырды сауу ережелерін сақта. Сауар алдында қолды және желінді жақсылап жуып ал. Аппаратпен сауудың технологиясын сақта. Сауып болғаннан кейін желінді дезинфекциала. Сауымның алғашқы ағындарын бөлек ыдысқа сауып, ондағы бөтен заттардың болмауын түсін тексер. Сауын аппаратын дұрыс орнатып, дұрыс шешіп ал. Ережеге жүгін. Сауын аппаратын тексеріп отыр, желінің ісіп кетпеуін қадағала. Әр сауғаннан кейін сауын аппаратын жуып, дезинфекциялап отыр. Вакууммен және пульсациясын, желін резеңкесінің жағдайын тексеріп отыр. Профилактика әр қашан емдеуден жақсы. Аптасына бір рет маститке калифорниялық тестілеу жүргіз. Айына бір рет әр сиырдың сүтін лабораторияға соматикалық жасушалар санын анықтауға бер. Көрдің бе, кім бәрін дұрыс істейді? Соның сиырларының да дені сау, сүтінің де сапасы жақсы, және табысы да жоғары болады. Ақылды сүт, ақылды фермерден басталады.